Кез келген ер азаматтың жылу берер күні ең әуелі анасы. Анасына ұқсас аруды кейін өмірлік серік еткілер кеп тұрады. Ерлан Орынбасаров бірде өмірімде ессіз ғашық еткен арулар анам және жарым деген болатын. Анасы мен жұбайының өзара ұқсастықтары барын білдік. Көбінесе айтып жатады, қыз бала өзінің әкесіне ұқсас жанды іздейді. Ер азамат болса өзінің анасына ұқсас, мінезі сондай бір мінез жағынан ұқсастық болсын, сондай жарды іздейді деп. Ол өте рас. Баян қандай болса, менің анам да сондай сабырлы, салмақты, әр нәрсені ойлап, әр нәрсені уайымдап, сол барлық нәрсеге ақылмен қарайды. Ерлан алып қалаға арман арқалап келгенде мейірім танытып, жылуымен бөліскен Баян екен. Баян гитарасының үнімен емес, жүрек жылуымен Ерланның көңілін баурап алыпты. Менің бойымдағы кішкентай кезімнен қалыптасып қалған сол анамнан көрген жылулықты бәлкім осы Алматыға келіп баяннан байқаған шығармын. Бәлкім сол себептен Баян маған жар болып қалды деп ойлаймын. Әйтпесе сері болып жүрген кезімізде енді талай қыздар енді таңдау көп болды ғой, былай айтқанда оны жасырат не керегі бар? Баянға да айтамын енді.